Елордалық әртестер, өздеріңізге көп рахмет, барша көрерменге Алатаудың бауырайынан ыстық сәлем жолдаймыз және Таңшолпанды Алматы студиясынан арғарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, Түркістандағы ұлттық құрылтайда еліміздегі аударма мәселесі де назардан тыс қалмады. Қазір қазақстандықтар арасында қандай жанр сұранысқа ие екен, осы және өзге де сауалдарымызға жауап беру үшін аударма саласының мамандары бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Қыз-келіншектердің шығармашылығын қолдау мақсатында құрылған Алқа баспасының бас редакторы Баян Хасанова және осы баспадағы шығарушы редактор Бану Дәулетбаева. Қош келдіңіздер Таңшолпанға. Қайырлы таң. Қош көрдік өздеріңізді. Енді әлемдік деңгейдегі кітаптарды қазақшаға таржымалау жұмыстары қазіргі уақытта енді бұл салаға мемлекет ерекше көңіл бөліп отырғанын атап өтуіміз керек. Осы саланың бел ортасында жүрген өздеріңіздей мамандардан сұрап білейікші, қазір елімізде аударма ісінің жай-күйі қалай болып жатыр? Мемлекет ерекше көңіл бөліп отыр дегенде, мемлекет ешқандай да аударма ісін қаржыландырып жатқан жоқ қазір. Енді ұлттық аударма бюросы бар, жұмыс жасалып жатыр. Енді белгілі бір мемлекетке қатысты жобалар ғой, ал жеке кітаптар, ол жеке жаңағы баспалардың өз қаражатымен, әртүрлі демеушілік, жаңағы меценаттардың қолдауымен деген сияқты. Бұны жалпы бұл кітап шығару үшін дәл қазір бір жанкешілік деп айтуға болады шынымен алғанда. Өйткені ол бір айтарлықтай жаңағы табысты бизнес емес. Сондықтан енді мынау көп адамның ішіндегі арманы, жаңағы осы баспада жүрген, осындай аудармамен айналысып жүрген жаңағы руханиятқа қосқан үлесі деп есептеу керек шығар. Ал енді бізде қандай жанрдағы кітаптар қазір сұранысқа ие, немесе қандай жанрдағы шығармалар тапшы болып тұр? Кітап деген кезде ең көп оқылатын дүние ол қай кезде де ол көркем әдебиет болған. Көркем әдебиет және кейбір кезде осы кітап оқылмайды деген сияқты бір әңгімелер болып тұрады. Бірақ ол кітап міндетті түрде оқылатынына көз жетіп отыр. Осы соңғы уақытта қанша жыл бойы баспа саласында жүрсем, қазір мысалы кітапхана саласында жүрмін. Сондай кездерде мен қарап отырам. Сол кезде көбінесе көркем әдебиет ол мәңгілік екеніне көз жетіп отыр. Сосын қазіргі кезде шетел әдебиетіне, оның ішінде заманауи прозаға көп жаңағы сұраныс бар. Енді сондай сұранысы жоғары кітаптардың бірін жуырда ғана өздеріңіз енді тәржімалап, жұмыстарды аяқтап, тұсаукесерін өткізіп, көпшілік оқырман назарына ұсындыңыздар. Бүгін студиямызға алып келген екенсіздер. Енді осы кітаптарыңызды өздеріңіз таныстырып өтсеңіздер. Бұл қандай кітап? Бұл енді көркем шығарма емес. Қазір бізде енді мотивациялық кітаптар бар ғой, бірақ бұны енді мотивация деп те айтуға келмейді. Бұл осыны автордың Рэйчел Холлис, америкалық автордың «Әй қыз көзіңді аш» деген кітабы. Бұл жаңағы негізгі бұл Рэйчелдің айтатын ойы бұл жерде жалпы әлемдегі, біз кейде өзіміз айтамыз ғой, біздің қазақ әйелдері жаңағыдай нандай болса екен, нандай болса екен. Бұл жерде бұл жалпы әлемдегі әйелдерге әйел затының осы уақытқа дейін өздерінің сол келген жасына дейін сеніп келген өтіріктері, жаңағы 20 өтірікті бұл ашып жазады. Әртүрлі өтіріктерге біз сенеміз. Ол өтіріктерді бізге қоғам таңады, отбасы, ата-анамыз таңады, мектепте жүргенде, оқып жүргенде жанымыздағы жолдастарымыз, мұғалімдеріміз таңады. Мысалы, сен нашар оқушысың, нашар әйел боласың, сен өскенде жаңағыдай бір жерге барсаң, сенің мінезің нашар, сен дұрыс әйел бола алмайсың деген сияқты. Әртүрлі өтіріктерді біздің санамызға сіңіре береді ғой. Сондай өтіріктердің ішінен, әртүрлі хаостардың ішінен адамның адаспай өзінің жолын табуы, әйелдерге жаңағыдай арманынан адасып қалмау, барлық жағдайда жаңағы мақсатқа ұмтылу деген сияқты сондай дүниелерді сөз етеді кітапта. Осы кітапты алып аударғанымыздың себебі қазіргі кезде жаңағы шет тілдерінен біз тек жаңағы осындай көбінесе мотивациялық дүниелер аударылып жатыр да. Бірақ біздің ойымызша, енді біз мынау Алқа деген баспаны құрған себебіміз, Алқа деген ол Мағжан Жұмабаевтың жаңағы
Алқа деген әдеби бірлестігі болған, е? Содан кейін алқа деген жаңа отырыс келелі жиын дегенді білдіреді, және қыздардың алқасында білдіреді. Сол сияқты енді көп қазіргі кезде көп жаңағы ақындар жазушылар бар, бірақ көбінесе осы әйел адамдардың шығармашылығы насихатталмай қалып жатады. Әрі соны насихаттау мақсатында, әрі жаңағы шет тіліне біздің қыздардың шығармашылығын ағылып керісінше енді олармен байланыс орнатып, басқа баспалармен шетелдік байланыс орнатып, біздің шығармаларды ағылшын тіліне аудара бастасақ деген. Олар мысалы мына қыз, осы автор Рэйчел Холлис, біз қатарлы қызды, әйел адамда келіншек, ол кісі Америкада тұрады, және ол біздің қыздар да шығармаларын шетелге осылай шығарып, біз оған мысалы осы кітаптың құқығын алған кезде ақша төледік, гонорар төледік, сол сияқты біздің қыздардың да шығармасына басқа әлемдік басылымдар гонорар төлеуге дайын болатындай күнге жетсек деген мақсат қой. Содан кейін біз жалғыз осы мотивациямен шектеліп қалмаймыз. Мақсатымыз сол олардан шетелден қазақ тіліне қарай аудара беру ғана емес, өзіміздің қазақ тіліндегі шығармаларды шетел тіліне қарай аудару, ағылшын тіліне аудару. Ағылшын тілі енді әлем тілі болып жатыр ғой мысалы. Енді әр елдің салты басқа деп айтып жатамыз, иә? Ділі, түсінігі басқаша. Осы тұрғыдан қарағанда аудару барысында қандай да бір қиындықтар туындаған жоқ па? Қазақшаға бір ыңғайладыңыздар ма, лайықтадыңыздар ма? Және ағылшыннан тікелей аударылды ма бұл? Бұл кітап ағылшыннан тікелей аударылды. Аудармашысы Мира Сембайқызы деген. Ағылшын осы уақытқа дейін енді ол көптеген кітаптарды аударып жүр. Жалпы қазір біз негізінен барлық баспаларда тенденция бар, кез келген кітапты ол мейлі жапон тілінен, корей тілінен, ағылшын, француз өзінің түпнұсқа тілінен аудару керек деген. Осы тенденцияны барлығымыз басшылық қалып, барлығымыз осыны ұстанып келе жатырмыз. Ал жаңағы енді жаңағы таным түсінікке келетін болсақ, көп жағдайда әр елдің өзінің жаңағы сол түсінігін сол күйінде қалдыру керек. Ол елдің де жаңағы ол терминдарында мысалы үші тым жаңағы қазақыландырып жіберуге, ойдан сөз шығаруға, бүйтіп жасандылыққа бой алдырмаймыз, ондайға тырыспаймыз. Негізінен автордың айтқысы келген ойын, жеткізгісі келген идеясын сол күйінде қалдыруға тырысамыз. Әрине енді бір радикалды ой болмаса, ол жерде жаңағы анау мынау дін сияқтыларын насихаттамаса, жалпы енді халықаралық жаңағы үлкен ареналарға шығатын кітаптарда ондай дүниелер болмайды. Адамзатқа арналған ортақ ой, гуманистік идея деген сияқты болады. Қазіргі уақытта енді коуч, тренерлер көбейіп кетті ғой, осы психология саласында әсіресе қыз келіншектерге арналған бір курстар өткіземіз деп айтып жатады. Соның барлығын осы кітап алмастыра алады деп айта аласыз ба? Алмастыру керек, егер әрине адамдар тыңдап емес, оқып, ойланып үйренетін болса. Тыңдап жеңіл дүниені біреудің айтып бергенін тыңдап соған сеніп емес, өз ізденіп оқып, тек қана бұл кітап емес, бұндай кітаптар өте көп. Соның барлығын ізденіп оқып, салыстырып, сыни ойлау қабілетін дамытып, керегін алып, керек емесін тастауды үйренсе, бұл кітап негізінен керек етпейді. Ол кітап оқыған адамға ешқандай психологтың да, коучтың да, ешқандай ондай ақылшы адамның да қажеті болмайды деп ойлаймын. Және қатты шығынға да батпайды дейсіз ғой. Әрине. Енді біздің енді жазушы қыздарымыздың кітаптарын ағылшын тіліне аудару жоспарда бар деп айтып қалдыңыз. Ал енді осы сияқты тағы да қандай кітаптарды аудармақ ойларыңыз бар? Қандай жобалар, жоспарлар бар алдағы уақытта? Бізде енді бірнеше кітаптардың жаңағы, бұның ішінде жалғыз жаңағы үлкен келіншектерге арналған ғой енді. Сол сияқты бізде жасөспірім қыздарға арналған бірнеше кітап алдымызда тұр. Енді сіз аударма мәселесін жақсы білесіз ғой. Аударма, бір кітаптың аудармасы бір жыл уақыт алуы мүмкін деген сияқты. Кейбір кітаптар тез аударылады осы сияқты. Сол сияқты біз жасөспірімдерге арналған көркем шығармалар бар. Кейбіреуін корей тілінен аударып келіссөз жүргізіп жатырмыз. Корей тілінен аударуға өткен жасөспірімдердің арасында қазір корей әдебиетіне деген үлкен қызығушылық бар.
анау жаңағы қазір байқап жүрсіз ғой телевидениеде дорама дейміз жаңағыдай түрлі жанрларда жалпы мәдениетіне қызығушылық мәдениетіне қызығушылық көп корей мәдениетіне асханасы болсын жаңағы киім кию стилі болсын фильмдері болсын сол сияқты жаңағы әдебиетінде де олардың үлкен өзгерістері жүріп жатыр сондықтан корей тілінен аударып жатқан бір дүниеміз бар одан кейін неміс тілінен аударылып жатыр бізде қазір көзі тірі неміс тіліне жақсы аудармашыларымыздың жаңағы аудармашыларымыз жұмыс істеп жатыр. Ол кісілер жаңағы қазіргі кезде көп кездесетін буллинг балалардың жасөспірімдердің арасындағы қыздарға жаңағыдай алғашқы сезімдері үшін қысым көрсетілетін кездер болады ғой. Сол сияқты жаңағы ол классикалық шығарма енді сондай дүниелер аударылып жасалып жатыр. Ол жаңа қазіргі кездегі оқырман сұранысын бір қанағаттандыра алатындай бір сұранысқа сай дүние болатын шығар деп ойлап отырмыз. Біраз ауқымды жоспарлар бар екен, көңілдегідей жүзеге асуына тілектестігімізді білдіреміз. Енді кітап оқу мәселесіне келетін болсақ, сөз басында айтып қалдыңыз ғой, Бану ханым, кітап аз оқылады деген ойлар айтылады дедіңіз. Жалпы кітапты адам баласы не үшін оқу керек деген сұрақ қойыңызшы екеуіңізге ортақ. Иә, кітап кітап оқу дегеніміз баяғыда айтатын ғой әбіш кекілбаевтың бір сөзі бар ғой адамды адам еткен кітап адамзат еткен кітапхана деген бұл кітап деген адамды жаңағы үнсіз сырласы және өзін жаңағыдай өзін өзі тану кезінде өзін өзі қалыптастыру кезінде және сыни ойлауды қабылдай алу кезде өмір дегеніміз мысалы таңдау болатын болса сол әрбір қадамды таңдауды жасау үшін сізге қандай да бір білім керек сол білімді сіз өз жолыңызбен таңдауды жасамасаңыз әр адамның таңдауы әртүрлі ғой сол таңдауды жасауда көмектесетін ол кітап деп ойлаймын мен мысалы көркем әдебиет әсіресе адамның жаңағы сыни ойлау қабілетін қалыптастырады да. Енді Баян ханым сізді алып қосарыңыз бар шығар. Кітап оқығаннан кейін ол кітаптың адамға берген пайдасы оның бойынан өмірінен қалай көрініс табуы тиіс дегеніңіз. Кітап ең алдымен адамға ол эстетикалық ләззат беру керек, сыйлау керек. Адамның жан дүниесін тазарту керек. Адамның дүниеге жаңағыдай мейіріммен қарауына әлемде мейірім көп болсын десе адамдар кітап оқу керек деп ойлаймын. Жақсы. Бүгін арнайы уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңіз үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Табыс тілейміз. Биіктерден көріне беріңіздер. Біраз жоспарлар бар екен. Барлығы сәтімен болсын. Рахмет. Көп рахмет. Сау болыңыз. Қымбатты көрермен, ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер. Дәл қазір енді бағдарламамызды елордалық әріптестеріміз ары қарай жалғастырады. Ал Алматы студиясы сағат 9:30-нан кейін тікелей эфирге тағы да қосылады. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер.